Осы. Басек, не істерімді білмей отырмын мен. Сізге келдім бірден. Солай де. Е? Интересно, интересно. Интересно. Қазір мен сол участковый манапайдың өзіне хабарласам. Мана өзіне хабар. Е? Алло. Hey, bu Ceskova, kalaysın. Bär jaqsı mı, bär tınçtık baytu? Awıl okurugu boyunca eşkanday kılmız, tötünşe jaqday bolğan jok, bär jaqsı. Aha. Ana, jılkıga uaqtılı jem berip otsındır mı? Qazır gana jemin jep, küyüs qaytarıp tur. Hey, jılkı küyüs qaytarmayt, jılkıda öt bolmayt. Öt bolmayt o? Aha, keşiriniz. Küyüs qaytarğanday bolıp tur, jimiyip koyat mağan qarap. Молодец. Жарайт. Ка өзің қайдасың қазір? Қорадамын, аға, қорадамын. Тәуліктің 12 сағаты жұмыста, 12 сағаты атқа қарайын ғой. Ей, сен сонда қашан ұйықтайсың? Түйенің қомы аттың жалында. Не дейін? Жүріп бара жатып ұйықтап, жүрдім бардым тамақ ішіп. Уақыт жоқ құс ұйқы ғой, аға. Басқа жаққа кетіп қалмай деп, хабарда бол. Жақсыға, рахмет, сау болыңыз аға. Мен мынауыңыз сандырақтап отыр ғой сіздің. Кешіріңіз. Мынауыңыз сандырақтап отыр ғой. Иә? Міне осындай адамдармен жұмыс істейміз. Не істейміз енді? Ойланайық. Ойланайық, ойланайық. Колобок. Қорадамын деп қояды. Рахаттан жатырсың ғой диванда. Қайда құс ұйқы? Сен 12 сағат ұйықтамасаң ұйқың қанбайды сен. Сабира, әкім құсып миды ұрытпашы, өтініш. Одан да барып завтрак істеші. Жаңағыдай, жүрдім бардым, жүрдім бардым деп тамақ жейсам отыр ма? Ой, дұрыстап отырып тамақ жейікші, Сабира. Манатпа, сен жаңа әкімге неге өтірік айтып отырсың? Есіңде болсын, Сабира, сен білмей дегенсің ғой. Төменгі жақ, жоғары жаққа доклад берген кезде ешқашан шындықты айтпау керек қой. Неге? Әйтпесе жұмыс тоқтап қалады ғой. Эмир, жарайды, жүр. Тамақ ішік, сорпа берейін. Ал, Манатбай батыр, бүгін бәйге білесің ғой. Қалай, жылқы дайын ба? Ой, жылқы деген бәйге қашан, бәйге қашан деп күнде тебініп тұр ғой. Маған тек қана бас жүлде, қалған орындар маған қызық емес деп қояды ғой. Кеше сөйлескенбіз. Кіммен сөйлестіңдер? Жылқымен сөйлескенбіз ғой. Жалпы мынау адам мен жануар бір біріне бауыр баса берген сайын сөзсіз көзбен ақ бір бірін түсіне береді екен да. Молодец. Онда бірінші орын аламын деп тұрған жақсы екен. Ой, а сіз маған сенбей тұрсыз ба? Мынандай погонмен өтірік соқпайтын шығар мен енді. Болды онда. Қазір сағат бірде Мақсат Бектібаев шекемізді алып жылқыны аламыз. Солай ма? Мен жүре берейін онда, иә? Ой, қайдасың? Ана жылқы қатты бұрып басқан ғой. Сол уақыт бар кезде бар. Қоштасып алайыншы деген ғой, аға, иә? Қазір қораға жолығамыз. Не ойлағандар бар еді бұлар? Жарайды, көрейік атбегілер. Алло, Нұрбек, есік алдына шығып тұршы тез. Мен келе жатырмын. Ана жылқыны срочно табуымыз керек. Ә, сен түнімен арақ ішкен бәлесің ғой. Адам деген қыстың күні таң атпай су іше ма? Қазір мен келемін.
Оу, қызым, телефон қоссын деп айтшы. Ақымыз ондап жатырды. Манатпайға не болды? Кел. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қалайсыз аға? Кіммен сөйлесіп отырсыз? Қыздарыммен. Неден шыққан соң бойдақпын дейсіз ғой. Манатбайға хабарлассам телефон өшірілді. Соған қарағанда соң жұмыс ауырлай ғой деймін, иә? Манатбайды мен де алмай отырмын. Өзің жасырсың ба? Ей, жасырсың ба деппін ғой. Сол әлгі тергеу жалғастырайын деп келдім мен. Иә. Осы жерде қылмыс жасалған телефон сигналы шықты да қайтадан жоқ болып кетті. Бірақ бір-екі күнде табамыз. Өздерің білесіңдер ғой. Ең басы біздің үйдегі жеңгенің еш қатысы жоқ. Сізде. Анау, мал бағып отырған кісіден сұрайық. Көрсе сол кісі көрген шығар. Мал іздейміз деп жүр, өзіміз мал болып кетейікші. Жоқ әлде біреу қорасынан тығып отыр ма екен, ә? Қалай ойлайсың? Ауру жылқыны кім тығады дейсің? Жұрттың барлығын өзің көресің ау? Аралбек! Бәке! Ассалаумалейкум, көке! Уағалейкум ассалам! Қалайсыздар, мал жан аман ба? Жан аман. Мал міне? Көріп тұрсыңдар жақсы. Не ғой, сұрайын дегеніміз, мына жақын жерде аяғында гипсі, мойнында корсеті бар жылқыны көрген жоқсыз ба? Қашан жоқ ол болды? Кеше кешке қарай үйден шығып кеткен, содан келген жоқ. Кеше кетіп, түнімен тауда болса, оны қасқыр сүйреп кеткен шығар енді. Бұл жақтың қасқырлары жаман. Көп. Біздің ат бар ғой, сүйренген сүйретіліп кете беретін жылқы емес. Ол деген скачкеге бергенбіз, бәйгеге қатысқан жылқы. Енді мен білгенімді айтып жатырмын ғой енді. Ол анау қасекең жарықтық. Бәйге ма, көк бар ма? Бие ма, құлым ба, айғыр ма, оған бәрібір ол. Тартып кетеді. Қасекең деген кім? Біз қасқырдың атын атамаймыз. Қасеке дейміз. Итқұс дейміз. Қызыл көз дейміз. Болмаса бөжай дейміз. Тіпті болмаса бар ғой. Ана кісі дейміз. Әйтпесе шын атын айтатын болсақ, малымызды қырып кете ма деген бізде жаман ырым бар малшыларда. Нұрбек, қойшы, кеттік. Ырым жоралғыларға сене бермейік құрсын. Жақсы көке. Қойш! Қойш! Нұрбек, бүгін бәйге анау жылқы жоқ. Не өмір болып кетті мынау, а? Манатбай, мына жерде тоқташ! Не үшін? Далаға шығып келіп тұр. Жынды ба, мынандай уақытта адам далаға шыға ма екен? Онда мына машинаның ішінен ала бере ме? Ой, бапты, бапты. Ал. Жүрген бір проблемасың ғой, Нұрбек. Іші ол жаманның деуші еді. Манатбай! Манатбай! Тез жүрш! Не болды? Көресің, тез, тез! Мұнан қара! Малысы тосын айтқан, қасқыр сүйрек біткен! Данның... Мұнан қара біздің қарсет! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Не болып көтті мұнау, а? Анау бәйге, мұнау жылқы! Не істейміз, не істейміз? Таптым. Бір жақсы идея бар. Кеттік ауылға. Кеттік, кеттік, кеттік. Ауылға кеттік. Қандай идея ол? Идея. Тағы не шығарайын деп отырсың, Нұрбек? А? Не шығарайын деп отырсың тағы? Қазір бар ғой, мынаны аламыз да краскілейміз. Ұқсамайтын жерлерін бәрін краскілеп тастаймыз. Көзіне кірпік саламыз. Аяғына
педикур жасаймыз. Ой, боярым, боярмыз. Нұргек. Бірақ мынау жылқы деген ертең ана бәйгеде 50 аттың арасына 51-ші болып келген деп тұр ғой. Ал біз жоғалған әкімнің жылқысы ол постоянно бас жүлде алатын. Постоянно бас жүлде алмайтын шығар. Оған гарантия жоқ қой. Бар екен гарантиясы, Нұрбек, бар екен. Печат қойылған кәдімгі құжаттар бар. 3 жылға гарантиясымен. Нұрбек, мына атты бар ғой. Біреу-міреу танып қойып жатса, менің қатысым жоқ бұл іске. Өзің бастадың, өзің аяғына дейін бітіресің бар ғой. Жұмыстан айырып қалатын шамам жоқ менің. Бопты. Міне, краска алып қойдым. Бір ящигін алдым. Адам танымайды. Пысық, пысық. Жақын ұстасайшы кішкене краскан. Ой, алыс ұстау керек, алыс. Ой, не деген адамсың? Сен біреу краска десе жақсы ма? Анау шаш бойдың краскалы салу керек еді одан да. Не анау балам? Тұлпар қалай? Тұлпардың жағдайы жақсы. Мына мектептің директоры бар ғой. Жағдай содан жақсы ғой. Мына не іш? Не жаққасыңдар? Кір, кір. Красивый бой одеколон бұл. Ана ат жарысқа барған кезде үстінен жақсы іш шығып тұрсын деп тұрмыз. Не жарайды, олардың дұрыс екен. Жылқы дайын болса, болды, алып кетеміз. Айдар! Басыңдар! Мұхаппай, қарашы. Сигнал где-то осы жерден бір 20 метрден шығып тұр. Так. Анау, кімнің үйі? Ол Шолпан жеңге мен Нүсіпханағаның үйі. Бірақ дәке, мен бірден айтайын, бұл үйге мен кіре алмаймын. Неге? Баласына ақша қарызым да. Әкім зондап жатыр. Байғали аға, қалайсыз? Манатбай, ат бірінші орын алды, бірінші! Құтты болсын! Ей, қуаныш бәрімізге ортақ! Манатбай, ертең Нұрбек екеуімді аудан әкімі лишісіне өзі шақыртып жатыр. Кешікпей барыңдар. Әй, дұрыстап киініп барыңдар, әй! Ой, керемет жаңалық қой аға. Жеңіс құтты болсын! Өзім жуып берем ғой сіздерге. Жақсы! Дану! Не болды? От өмір. Бақ шаба ма, бап шаба ма. Жем жеп жүрген ат емес. Кәшек жеп жүрген ат бірінші орын алып кетті.